Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Чемпиондық кездесулер апталығы басталды ғайын. Қатарынан алдағы екі жексенбіде біз ақшта қазақстандық боксшылардың қатысуымен өтер жекпе-жектерді көреміз. Екеуі де кештің бастысындар болады. Мұндай қазақ профи боксының тарихында болмаған нәрсе. Осы аптада Айдос Ербосынұлы бәсекесін көреміз. Оның кубалық қабыланың WBA чемпионы Давид Моральмен өтер сыны туралы айтқанбыз. Рет келсе жаркенттік жігіт сол белбеуді тартып алуды көздейді. Бұл біз үшін әзірге таңсықсын. Ербосынұлының қатардағы бірқатар жекпе-жектерін көрдік қой. Дегенмен мұндай танымал боксшымен үлкен кештерде Айдос бокстасып көрмеген. Енді ол өзін қалай ұстар екен деген үлкен сұрақ бар. Мүмкіндік жағына келер болсақ, ол әрбір боксшыда бар. Маңыздысы мұнда мінез. Үлкен мінез керек аталмыш жекпе-жекте. Ондайда көрсете алса, жеңіске жетуге толық мүмкіндік бар. Бұл жекпе-жектің жеңімпазы дивизиондағы жағдайды шиеленістіріп тастайды. Қазірдің өзінде мұнда Давид Бенавидес, Деметрус Андраде және Джермал Чарлулар әлде бір-бірмен жекпе-жек өткізе алмай жүрген жайлары бар. Әзірге ешқайсысы Канелоға қарсы өтетін суперсынға жолдама алған жоқ. Ербосынұлы Моррель бәсекесінің жеңімпазы сол Канелоға барып тіреледі. Бұл кездесу туралы мен апта соңына таман көлемді материал дайындаймын. Ал келесі аптаның жексенбісінде Жәнібектің көптен күткен жекпе-жегі орын алады. Бірден айта кетейін, бұл сынды елімізде хабар арнасы көрсететін болды. Ол 13 қараша күні таңғы 8-де басталады. Топ рэнк компаниясы да чемпиондық жекпе-жекті жарнамалауды бастап кетті. Оны Ломаченко мен Ортис арасындағы супер сыннан бастады. Онымен қоса олардың твиттердегі ресми парақшасы да арнайы пост жариялады. Онда қазақ стилінің талқандаушы күшінің куәгері боласыздар деген жазба қалдырған. Мұнымен компания өз боксшысының жеңісіне ешқандай күмән келтірмейтіндіктерін білдірді. Ал Жәнібек әдеттегідей әлеуметтік желіде белсенді, бірақ аздап тақырыпты басқа бағытқа бұрыпты. Ертеректегідей Бентлиді түрлі қауіпті сөздермен қорқытқан жоқ. Бұл жолы ол өзі шыққан елін таныстырып өтуді жөн санаған екен. Қазақстан картасын салған ол еліміздің жер көлемі бойынша әлемдегі 9-шы орында екенін көрсеткен. Сондай ұлы батыр бабаларымыздың өлімге дейін жалғасатын жекпе-жектер туралы айтып, сол халықтың ұрпағы болған үшін мақтаныш сезімін білдіріпті. Бұл енді жөнсіз. Қазақ танта беруде ешқандай артықшылық болмайды. Дегенімен трэш-токсыз Жәнібек болады ма? Ол осының алдында ғана Хайме Мунгуяның шамына тиер сөз жазған. Естеріңізде шығар, өткен аптада WBO Жәнібек Бентли дұтатын болса, келесі қарсасы Хайме Мунгуя болатындығын жариялағаны. Осыған қатысты Әлімханұлы пікір білдіргенде мексикалықтың өзімен шығуға келісім беретіндігіне күмәнданды. Шынын айтсам, Мунгуя менімен шығады дегенге сенбеймін. Одан мұндай мүмкіндік бар болғанда шықпаған. Дегенмен егер ол кездесуге келсе қалатын болса, бұл мен үшін де, жанкүйерлер үшін де үлкен сынақ болады. Ал Мунгуя үшін болсын, деп көбіндікте қойған Жәнібек, жә, оны қорқыта бермейін деп сөзін түйіндеді. Міне әзірге Жәкеңе қатысты жаңалық осы. Ал бұл аралықта хайптың көкесін көрсетемін деген тағы бір қазақ профи шықты. Ол Садриддин Ахмедов. Ол да қазір хайптың бір толқынын ерттеп мініп алған секілді. Боксшы былай дейді. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Алланың қалауымен үлкен спортқа қайта оралып жатырмыз. Хайп па сіздерге керегі? Хайптың көкесін енді көресіздер. Бірақ біз хайпті өзіміз үшін емес, елімізді әлемге таныту үшін, атын шығарып, абыройын асқақтату үшін жасаймыз. Ұлттық құндылықтарымызға сай, ұлтымыздың ұлылығын ұлықтаймыз. Қолдауларыңызды аямаңыздар ағайын, деді ол Инстаграмда. Мұны ол Алматыда өткен ММА турнирлерінің бірінде күш сынау аппаратында тоннадан аса соққы жасаған соң айтып отыр. Садриддинмен бірге бұл конкурста шапкат бастаған бір топ ММА шеберлерімен боксшы Жанқош Тұраров қатысқан болатын. ММА шеберлерін түсінеміз. Ал Жанқоштың Садриддиннің шаңына да ілесе алмай қалғаны ұяттау болды енді. Садыр шынымен де тонна ұрады екен. Бейнематериал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңырау шалып басып қойсаңыздар соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.